Сәлем, достар! Бүгін сіздерге фантомаш жасауды ұсынамын. Видеоны аса лайк басып, жаңадан рецепт жіберіп алмас үшін тіркеліп, қоңырау белгісін басып кетіңіздер. Помидорымызды жуып тазалап, төртке бөліп аламыз. Оны ет машинада өткіземіз. Сарымсақты тазалап, ет машинадан өткіземіз. Ащы бұрышты да ет машинадан өткізіп аламыз. Толық құрамын описаниясында қалдырамын. Бұл фантомашты жеген де арманда, жемеген де арманда өтеді. Сондықтан жасап көріңіздер. Фантомасымызды үлкенде ұтысқа құйып, дәміне қарай дұз саламыз. Жақсылап араластырып, 12 сағатқа қойып қоямыз. Фантомасымыз ашу керек, бетіндегі көбігін алып тастап, өзімізге ыңғайлы ұтысқа құйып, холодильникке салып қоямыз. Фантоматымыз өте дәмді болып шығады. Видеоны аса лайк басып, жаңадан рецепт жіберіп алмас үшін тіркеліп, қоңырау белгісін басып қойыңыздар. Рахмет сіздерге!